Облысымызға 2 күндік жұмыс сапармен келген ауыл шаруашылығы министрі Асылжан Мамытбеков пен облыс әкімі Бердібек Сапарбаев бүгін Хромтау ауданына барып, молочные истории серіктестігінің репродуктор шаруашылығымен танысты. Ал түстен кейін облыстық әкімдік ғимаратында саланың түйткілді мәселелеріне арналған кеңейтілген жиын өткізді. Әңгіме алдымен ауыл шаруашылығының жалпы ахуалы, көктемге егін орғанда дайындықтың жай-күйінен басталды. Жиында хабарлама жасаған облыс әкімінің орынбасары Мұхтар Жұмағазиев өткен жылы ауыл шаруашылығы саласында бірқатар тиянақты жұмыстың жүргізілгендігін атап өтті. Алайда түйткілді мәселелер әлі сақтаулы. Мәселен, облыстағы шаруашылықтардың 40%-ы қаржы институттарына 360 миллион теңге шамасында бере жақ. Енді одан арылудың жолын тауып, алдағы науқандарға дайындықты уақытылы бастау керек. Жыл сайын көктемгі далалық жұмыстарға бізге қаражат бөлінеді. Жаңа айтып кеткендей, биыл біз 500 миллионға міне аудан әкімдерінің ұсыныстарымен біз көктемгі және егін науқанын өткізуге қаражат сұрап отырмыз. Осыны жылда кешіктіріп береді. Сондықтан осыны биылғы жылы осы ақпан айынан бастап берсе, біздер мына көктемгі егіске ойдағыдай дайындалып, мына техника бар, ремонттайтын, запас бөлшектер бар, сатып алатын, жанармай сияқты деген мәселелер бар. Осыны тек ұсыныс ретінде айтып отырмын. Қазір нақты ахуалдарға байланысты облысымызда бидай алқабы қысқартылып, мал азығына жарамды арпа сияқты дақылдарға мән беріле бастаған. Мәселен, арпаның егістік көлемі ғана 2,5 есеге өскен. Сонымен қатар, жаңадан 1000 гектар суармалы алқап анықталып, қазір оны тиімді пайдалану жоспары жасалып жатыр. Облыс әкімі Бердібек Сапарбаевтың өзі ауыл шаруашылығы министріне мемлекеттік қолдаудың облыста салмағы артып, республикалық бюджеттен кеміп кеткендігін атап өтті. Ал 16 жылға қаралып отқан қаржының көлемі 5 миллиард 700. Яғни 2014-тен де төмен, 2015-пенен салыстырғанда 2 миллиард 200 миллионға төмен. Ал жергілікті жерден беретін қаржыны мен жаңа сізге көрсеттім. Біз 14 жылмен де 15 жылмен салыстырғанда да көбейтіп отырмыз. Былтыр мысалы 563 миллион бөлінген 2015-те. Біз қазір оны 784 миллионға көбейтіп отырмыз. Сондықтан менің өтінішім, сіз тиісті өзіңіздің орынбасарларыңызға, басқа да осы мәселемен айналысатын лауазымды қызметкерлерге тапсырма берсеңіз. Ауыл шаруашылығы министрімен кездесуге мүмкіндік алған шаруашылық құрылымдарының басшылары Асылжан Мамытбековке көкейлеріндегі сауалдарын ашық айтты. Мәселен, Қарғалы ауданында орналасқан Кудре шаруа қожалығының басшысы сапалы тұқым алуға қолдау сұрап, ауылдық жерде үлескерлерге қаржы бөлуден құтылу жолдарын сұрады. Сондай-ақ мал тұқымын асылдандыру, теңгенің құнсыздануына байланысты шарықтаған баға жайындағы сауалдарына тұшымды жауабын алды. Енді ауыл шаруашылығы техникаларына субсидиялар төлеу тәртібінде жаңашылдықтар бар. Біріншіден, ол субсидияны алдын ала төлейтіндей қыламыз. Субсидия төленген кезде оның фермердің есеп шотына түспей, банктегі ашылған эскроу, транзиттік шотке төленетін болады. Сол шотты кепілдікке алып, лизингілік компания қалған 70%-ын өз ақшасына 100%-ын төлеп, сосын 30%-ын сол транзиттік шөттен өзіне есебіне алып алатын болады. Соның арқасында көптеген кепілдігі жоқ, өзінің жарнамалық алдыңғы төленетін мөлшері жоқ фермерлер техникаға қол жетімділігі қазір артатын болады. Соған дайындалу керек. Ауыл шаруашылығы министрі Қазақстанның агроөндірістік кешенін дамытуға елбасының өзі үлкен көңіл бөлетіндігінде атап өтті. Жыл сайын мемлекеттен қолдау артып, аталған салаға бөлінген қаражат көбейтіліп келеді. Министрдің айтуынша, қазір ауыл шаруашылығы техникалары мен технологияларын игеруде жаңашылдықтар бар. Ал мал шаруашылығының болашағы 50-ден 80 басқа дейінгі малы бар отбасылық негіздегі шағын тұрақты шаруашылықтардың қолында. Үлкен шаруашылықтың арқасында ғана біз дамимыз деген ол қате ұғым. Бүкіл әлемде ет бағытындағы ірі қара мал шаруашылықтың орташа мөлшері, орташа размері 50-ден 80 басқа дейін. Тек сондай ғана кішігірім орташа отбасылық принциптегі құрылған ферма ғана тұрақты жұмыс істей алады. Жиын соңында облыс әкімі Бердібек Сапарбаев көктемге егіс алу науқанын қаржыландыруды жылдағыдан ертерек бастауды ұсынды. Көп болып қолға алған істің әркез нәтижелі болатындығы да белгілі. Серік Әбдібек, Самат Қалекенов, Қазақстан, Ақтөбе.